Ауырғанда биыл егістің өнімділігі жақсы. Түгіскен тәжірибе шаруашылығының диқандары күріштің әйгерім атты жаңа түрінен мол өнім алуды көздеп отыр. Осылайша жергілікті ғалымдар шығарған дақыл тұқымы келер жылы өзге шаруашылықтарға да егілмек. Дала қосындағы қызу тірлікпен тілшіміз танысып қайтты. Сыр күріші ел арасы. Түгіскендік диқандар күзгі орым науқанын қызу жүргізуде. Биыл күн райы қарасып тұр. Өнімділік те жаман емес. Шаруалар гектарына 45-50 центнерден өнім алу жоспарлап отыр. Бастысы осы ала жаздайғы еңбекті шашпай төкпей жинап алу басты міндет болмақ. Шаруашылықта биыл 530 гектарға сыр салысы егілген. Сондай-ақ әйгерім атты күріштің жаңа түрі тәжірибе негізінде 25 гектар алқапқа орналастырылғанда. Ала жаздай аты жағалап маңдайы күнге күйген шаруалардың еңбегі еш кетпеді. Жаңа сұрып күріштің өзге түрлеріне қарағанда бітік шықты. Диқандар гектарына 60 центнерден өнім алмақ ниетте. Былтыр қарағанда көп жақсы, көп ілгерілік бар. Былтыр 620 гектардай күріш егіп, одан 40 үстінде өнім алғанбыз. Биыл 530 гектар күріш дақылын егіп жатырмыз. Құдай қаласа содан бір 50-дің үстінде өнім аламыз деген жоспарымыз бар. Жылдағыдан ертерек бастадық биыл, суалуды да егуді де. Соның арқасында әйтеуір күрішімізді ертерек пісіп, осы қыркүйектің аяғына дейін ертерек жинап алсақ па деген ойымызда бар. Түгіскендік шаруалар өткен жылы аяқ судан тапшылық көріп, біраз әбігерге түскен болатын. Ал биыл судан мәселе жоқ. Егіннің бітік шығу үшін барлық жағдай жасалыпты. Сыр салысынан бөлік 600 гектардан астам алқапқа бидай мен жоңышқа егілді. Қазір дала қосынында жұмыс қызу. 80 жылдан бері осы күріш саласында, егіс саласында жұмыс істеп келе жатырмыз. Бұрын да әртүрлі техникалардың несіне, қазір заманауи техникалардың жақсаруына қарсы 90 гектар жерден 50-ден өнім алсақ па деген, өйткені бар мүмкіншілігіміз бар. Өйткені жаңағы дер кезінде удобрениелер, тыңайтқыштар берілді. Мынау жаңа техникалар алыпватырмыз, шашпай төкпей жинап алуына да көп септігі тиеді. Қырманы тасып берекесі артқан еңбеккерлер мол өнімді сұрыптау жұмысына кіріскен. Шаруашылықта күріштің жоғары репродукциялы сорттарын орналастыратын қоймалар ретке келтірілуде. Дақыл бірнеше електен өткеннен кейін ғана қоймаға кіргізіледі. Поледен жинағаннан кейін мына жерге түсіреміз. Бұны мына бастап тазалау дейді мынаны. Бастапқы бір тазалайды, одан пиктус деген жаңағы германский агрегат бар. Ол енді ішіндегі жаңағы піспей қалған күрмек осын тазалыққа, кондицияға жеткізіп, складқа құюға дайындық береді. Содан кейін құя береміз. Оның лаборанттары бар, қоймалар бізде дайын, сай. Келесі жылға тұқымдарды дайындап уже құйып атқан ретіміз де бар. Жалпы Жаңақорған ауданында 781 шаруашылық құрылымы бар. Биыл аудан диқандары 35 956 гектарға ауыл шаруашылық дақылдарын орналастырды. Сыр салысының өнімділігін арттырумен қатар егісті әртараптандыруға басымдық берілуде. Елжас Әбілда, Бауыржан Қожамұрат, Досқан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Жаңақорған ауданынан.